Айлин деген кыз келет бүгүн үйгө. Сол үчүн гом да үй жыйнап атканым. Анау мынау кыз эмес. Сол үчүн даже басымды жудум. Көптен бері Айлинді бір жаққа шақыруға уақыт болмай жүреді. Оның үстіне ақша да жоқ. Бүгін ақыр үйге келуге көндірдім. Екеуміз қана боламыз бүгін. Романтикалық кеш болады. Өз де келіп қалды. Мен сияқты мачо жігітке қалай келмейді. Сәлем! Мен сізбе жүге? Жейме, сіздікі не істеп жүрсіз? Көшіп келдім, Мора. Енді сенімен тұрамын. Келесі шығарылымды бірінші болып, және жарнамасыз. Айтюбтен қара. Сілтемесі сипаттамада. Жүген не болды? Тыныштық па? Не болып қалды? Мен ана үйге тек ақша үшін ғана керек екен ғой. Дұрыс қой, жасыңыз нешеге келді? Ақшадан басқа не бере аласыз сіз? Мен өзімді бар ғой, банкомат сияқты сезім жоқ. Банкоматта да анда-санда тексеріп тұрады ғой. В общем, мен сыйламайтын жерде тұра алмайды екенмін. Мүмкін сіз дұрыс түсінбеген шығарсыз, жүке. Мен үйден бірінші рет кетіп тұрмын, сау кезімде. Мұрым мен саған өтірік айтпаймын ғой, білесің. Жүке, дұрыстап түсіндіріп беріңізші, мен че-то түсінбей тұрмын. Мүмкін мынандай достасатын жағдай шығар ол. Үш күн Ақтауда тойда болдым. Үйге келсем, Майра ақша, ақша деп алдыма жүгіріп шықты. Балалар тіпті амандасқан да жоқ. Бұл үйде ешкімге керек емес екенмін, кетемін. Мұраның қасына барып тұрамын. Мұра етін асып төсегін салып сені күтіп отыр екен. Кеткендейсің, қайдан шығарып жүрсің сен? Кетем мен. Құным бес тиын болды ғой бұл үйді. Сонда мен ақша үшін ғана керек екен ғой осы үйді. Осыны естірсе емес, маған ақша керек болса баяғыда Нұрланға тиіп алатын едім ғой. Сенде таңдау болған жоқ айналайын. Мен алып қашып кеткенмін сені. Мүмкін алып қашпағанда Нұрланға тисең терімедің. Кетсең кете берші бар. Алдағандай болмай. Бір ақша тапқан екенсің, соны міндетсізбе. Неменеге бүкіл сәтінді алып алғансың? Қазір жарты сағаттан кейін итті қайтып келесің. Мен жарты сағаттан кейін? Иә. Не деп тұрсың? Мен кетіп бара жатырмын, Майра. Майра деймін. Майраламай кетші, қайда барсаң онда бар, жоғаш бар. Құлым! Құрғанды көрсетейін мен саған. Ойлап қарасам, менің жанашыр екі ақ адамым бар екен. Біреуі Мұра, екіншісі той иесі. Оның өзі той біткенше ғана. Мұра әр дайым жанымда жүреді. Тойда біреумен ерегесім, қасымда Мұра болады. Мас боп қалсам, үйге жеткізетін Мұра. Ал Майра не істеді? Ойлап қарасам,
Ол бала ғана тауып берген екен маған. Жүге, сіз не ғой? Братан, қатты бауыр баспаңыз, е? Дежемен өтші нормалі ертең ұрсыңыз, е? Просто бүгін үйге бір қыз келетті. Қазір уже келатыр. Сен маған кет деп тұрсың ба? Жоқ, жүге кет деп тұрған жоқ. Просто үйге қыз келет деп тұрмын да, қазір уже келатыр. Үй келе берсін. Мен сен төсегіңе теріс қарап жата берем. Ой, жүге, мынау төсек керек емес болса мен кафеде де кездесе алатын едім ғой. Сонда қыз артық болып тұр ма саған? Жоқ, жүге, мен де просто анау ұрпақ қалдырудың темасын ойлап отырмын да. Мен қашанғы музыкант болып жүре берем. Братан. Шынықты. Солайды. О, солай жүге. Тоқтатпайсың ба мені? Жүге, ертең тоқтатайыншы, пожалуйста. Бүгін просто шешілетін ғой. Не шешілет? Тағдырым да тағдырым. Елі как убалдайды етіп алдық қой хатаға. Еще сіз жүрсеңіз. Папам деймін ба, не деймін мен? Қош бол, Мура. Қош бол. Все, все, братан. Жо, действительно, да? Басқа бір любой күні келсе болады ғой. Неге именно бүгін келеді? Енді жүгем өзіміздікі ғой. Кешіретін шығар. Сүйемін сені ғана жаным Мама, айтпақшы папа қайда? Көрінбей жүр ғой. Құрсын, әкен қуып кетті. Мура мен бірге тұрам дей ме, айтып бітпейтін өкпе. Қайда барады дейсің, келеді қазір түстен кейін. Бәсе құралай кімге тартқан десем. Әй, тайлақ, сен ет жесе ішін істеп отырсың. Қой ана салатынды ортаға. Оларға мен сізді жақсы болып отыр. Шалдардың неге үндемей жүреді десем, бәр жұмайларына байласты екен. Аз оқыған сияқты емес пе? Или лавры вылез кушать версем, калай был эткен. Я хотя дети тут. Ол да шли, фотомодели миску. Сәле, мен сізбе жүге. Сізде квартираның хозяйкасы сияқты күтпеген жерден келе бердіңіз ғой. Енді күтпеген жерден келмесем, біреу мені күтіп отыр ма? Үйдегілер қалай кеткенін де байқамады. Отыр мәзім айран боп. Мен ба енді соған виноват? Есіңізде ме жүге кезінде үйден кеткен кезде үйдегілер біліп қоймасын деп тілейтін едіңіз ғой? Сол тілектеріңізге походу періштелер аумин деген ғой. Е, Мура, қызыңды әкелесің бе, туған туысыңды жинап аласың ба? Мен ешқайда бармаймын. Одан шамнан қос. Мен қасы келемін. Тайлақ, түйің менің үйімде. Срочно келіп алып кет, жағдайы қиын. Давай.
Şükürsün şu. Gol! 5-0 esip. Oy bu jüge otop otop şarşağan çıkarsa. Kaçsanız şu jüge endi. Yani kol jürüp dur go bugün. Oynaqta tağırmış. Yo, bulaysa sen onda Real'da al. Men bir elsiz komandını alasam biraz. О, асамат мура, қажыдай. Нормально. А осында ма? Е, осында. Е, короче, менің пландарым бар еді, серьёзно. Жүгіңді алып кетші. Просто ыңғайсыз уақытта келіп тұр да. Е, жарайды, пландарыңа мешать етпейміз ғой. Алып кетейін, қайда тұр? О, залда. Қалай спам? Өте керемет. Сендерсіз жақсы өмір сүруге болады екен ғой. Ой, папа, енді мамамен бірінші рет ұрсысқан жоқсыз ғой? Е, бірінші рет ұрсысқан жоқпын. Соңғы рет ұрысып шықтым мен. Барда шешең айт. Papam kelmeydi endi. Siz kaz menmen qaytpasaңız, onda men de qalam. Ey, ey. Jaqsı eken qo munda. Pristavka bar, ayqaylaytın hiç kim joq. Ey, menmen aqıllaspaysıñdar ma birinchiden? Ey, vobshe-de pater kişkenday. İ mağan bugün üyge qonaq keled. Ya Murat durıs aytat. Pater kişkenday qoy. Onsa Murat ekemizge kaz qonaq keled. Oy, papa siz özüñiz qonaqsız qo, qayda qonaq? Ya tokalım geledi al. Ne kılayın demedin? Senler tıngdap jürgen men aqmaq eken. Bayağıdaq zappoyda toqtalmay ketuim kerek edi. Qaytşı bar. Jüge, paka vazmoşt bar kezde ketip qalsaŋız sizde. Ya Mora, sen endi ket dep aytatın bolsaŋ bar qoy. Muzikant etpeyin men seni. Kiş. Balansa bir maç oynap jürek. Мына тайлақ неге түсінбейді? Ой, кетеді ғой қазір. Мен келдім. Жүге. Қызым келіп тұр, братан. Братан, не? Мен қайда? Е, бұл жерге кіруге болмайды, өзіміз кіреміз біз бұл жерге. Ой, Мора, мынауың не? Ваннаңды жумайсың ба? Жапырақ қонған ба? Е, бұл романтика, жүге. Ей, кезінде мен Майраға балконның астынан тұрып ән салған, ол сол романтика. Ой, сіздің романтикаңыз черно-белый ғой. А, айтпақшы, балкон, жүріңіз. Сәлем. Сәлем, Мура. Кірге бола ма? Конечно, кір. Жүрегіме кіріп кетсең де болады. Сәтам қалай? Қалайсың? Нормально. Өзің? Жақсы ма? Жақсы, жақсы. Төрлет, чувствуй себя, как у себя дома дегенде әңгіме ғой. Ең жаман емес екен. Өзім сияқты ма? Не, сен пока менің комнатама бара бер. Мен вино алып келейін, е? Жерет. Ей, жоқ, мен ондай жеңілтек қыз емеспін. Жұмысым да бар. Жасым 28 келіп қалды. Қасыстарым 2-3 баласы бар. Мен де қатарымнан қалым келмейді. Мұра да жаман емес жігіт сияқты. Сондықтан келдім. Базар жоқ, жүке. Базар жоқ. Рахмет. Давайте. Е, рахметті ұстағанға салмайсың ба? Үйден жүке Айлинмен бірге ішіп дегенде ұят емес пе? Е, осыдан қимай ғой қазір свиданиең бытшын шығарамын мен. Бол, бол.
Братан. Эй, братан. Жақсы демаңдар. Мен келдім. Неге сонша жоқ болып кеттің? Қаланың ең әдемі қызына ең күшті шарап іздеп кішкене уақытым не алып алдым, ренжімейсің, е? Мынау неге аз? Или өзің ішіп алдың ба? Жоғы, қайдағы ішкен. Мен просто мына ашып атқан кезде кішкене төгіліп кетті. Ал так. Давай кездескен үшін алып қояйық, е? Құпияшық. А сен ақ құтып болдың адамды. Елдің бетіне қараудан қалдың. Әй, кетсең кете берші, әлдеқандай болмай. Бір ақша тапқан екенсің, соны міндетсіз бе. Неменеге бүкіл затыңды алып алғансың, жарты сағаттан кейін ит тоққа айтып келесің. Нұрамен бірге тұрамын, деме әйтеуір бүкпей, бүкпей. Қайда баратысың, келеді қарсың. Әсе құралай, кімге тартқан берсің? Қаншама жұмыс істедім, қаншама қиындықтар көріп жатым. Барлығы отбасым үшін. Менің жасым балалар қазір үйінде отыр. Немерелерімен ойнап. Мен болсам әлі жүрім тамада болып. Ана жақта біреу бар ма? Не деп өсім? Жоқ, ол кім, ешкім жоқ ой жүр ол жерде. Ой, анау, кім еді аты? Сосед қой. Сосед жақында көшіп келген, сол ремонт жасап жатқан ғой. Квартирасына, иә. Жалпы болашақта үй алатын ойың бар ма? Иә. Вообще маған деген ойың қандай? Саған деген ойым сеп серьезный ғой. Мен өзім де серьезный жігіт болып көріп тұрсың ғой. Иә. Андай қатын жыл. Не болып отыр ана жақта? Жаңағы ремонт бітпеген ғой, походу. Иә. Не ғой, онда отвлекаться етпей қой, одан да давай алып қояйық та. Жақсы. Біреулер үй тұрғызып жатыр дейсің. Біреулер жеке өмірін. Давай, мына бокалды бар ғой. Конкретно махаббат үшін алып қояйық, иә? Давай. Давай. До конца. Сағындым сені. Үйде біреу бар ма? Ана жақта не отыр? Жоқ, ей, көршілер ғой. Что-то соңғы кезде жаман обнаглеть етіп кетті. Мен қазір барып сөйлесіп келейін. Өзім тындырам бәрін. Сен пока іше бер, е? Сағындым сені. Аяулы. Қош, братан, мен ана жерде қызбен отырмын ғой. Чо, не болды айқайлап? Қараш, менің отбасым. Олар неге олай істейді? Ей, жүке, мына шарапты қай жерден алғансыз? Тұрған. Ей, омай, мен магазиннен 3000 алып жүрдім, тұр екен ғой. Жүке, өтініш сізге, өтініш, шуламай, нормально отырыңыз, ішіп жеп отыра беріңіз. Ең басы шуламаңызшы, өтініш, жүке. Көршіңіз
ремонтты өз үйінде емессің, балконыңызда істеп жатқан сияқтысың. Сондай сияқты походу. Походу, иә, солай иә. Менің үйімде жасап жатыр иә. Оказывается. Мен өзімнің өмірімді жанұяма толықтай арнап тастаған адаммын. Келіншегім мінезі қиын. Мұра білесің ғой? Олым мен келінді шетелде оқыттым. Мұхиттың ар жағында. Қызым дизайнер болам деді. Ақшасын төліп, оны оқыттым. Білесің бе? Сөйтіп жүріп, өзіме көңіл аудармағанмын ғой. Қарашым шашты. Иә. Сіз өте жақсы адам сияқтысыз. Рахмет. Бірақ мүмкін сөйлесіп көрерсіз. Сөйтеке қанша жыл бірге тұрған әйеліңіз ғой? Жүге сүйтіңізші, пожалуйста. Енді семья болып тұрған жоқсыз ғой? Әй, жоқ, сөйлеспеймін болды. Сосын кім дедің атыңды? Айлин. Айлин. Мен балаларыма ей деп дауыс көтермеген адам. Біле білсеңіз. Мұра қойшы. Бітті уже. Бітсе дүкенде бар ғой. Қайта-қайта жүрмей, үшеумізге үшеуін бірақ әкеш. Сосын жаңағы кім дедің атыңды? Айлин. Айлин. Енді болды, кішкене дауыс көтерген кездерім болды. Бірақ ол ұрттап алған кезде бұрындары. Енді қазір кім ішпейді, а? Кім темекі шекпейді? Рас қой? Иә. Мұра, не? Папа үйде ма? Иә, үйде. Сендер не ішіп отырсыңдар ма не? Жоқ, өзім ғой ішіп отқан. А, папамен сөйлеспейдінші? Е, кіруге болмайды саған үйге. Қош, Мұра, біріншіде емес, мойынды сен. Е, кіруге болмайды деймін ғой саған, е. Е, оңай, таяғына қызды дұрыс түсінбей қала ма екен. Е, Мұра, сен женскийді қой себетін болсың ма не? Жоқ, ей. Е, біздің папа себетін жа? Тайлақ, мен қазір саған бірдеңе айтқым келіп тұр. Ей, тоқта деймін, Тайлақ. Солай болмадың ғой. Енді бәрі жақсы болады. Папа? Сен ойлағандай емес. Бағана айтқан тоқалыңыз осы екен ғой, иә? Ей, Тайлақ, не айтып тұрсың? Мұраның қызы. Мен де темекімен ұсталғанда мен кемес деп мойындамаймын. Сен де темек шегесің бе? Шегем. Бүгін секреттер ашылатын күн ғой. Мойындаймын, сіз де мойындаңыз. Ей, Мұраның қызы деймін, ұят болады. Мұраның қызы болса, Мұра неге өзі далада жүр? Шарабымыз бітіп қалды. Шарабымыз деп қой, екеуінің шарабы бітіп. Сон міне дүкенге барып жүр ғой өзі. Жотам не ішіп отыр, не қалаулым болып отыр мына жерде? Сен шарап бересің папаға. Приставтан алып алдың. Мүмкін үйде де жатып келемісің? Дұр! Негізі араласпай ақ қоямын ба деп едім. Болмай жатыр. Тоқтатыңдаршы! Сен мен шынымен папаңа келіп отыр деп ойлап отырсың ба? Енді. Қарашы папаңа. Кім қарайды бұл кісіге? Басы таз, бойы кішкентай, іші томпақ. Бизабет Жомарт аға. Әне, көз ашық қыз. Кім қарайды маған? Не айттым мен саған? Әкелерің ренжіп қалған сендерге. Осындай жаста көңілшек болады олар. Бір назар аударып, көңіл болып қойсаңдар, нелерің кетеді? Сенің кішкентайыңнан бастап өсіріп келді ғой сені. Одан да кешірім сұра әкеңнен. Папа, кешірші мені. Қасымызда жүргеннен кейін ба, қадірімді онша біле бермейміз. Кешіріңізші. Папа, кешіріңізші. Папа. Жарайды. Кешірдім. Бірақ соңғы рет болсын. Жарайды. Сіз де кешіріңізші. Онда жүге сіз бара бересіз ба үйге, не қалай істейміз? Папа, кетек болды үйген жастарға кедергі жасамай. Бармаймын. В смысле бармаймын, жүге? Жаңа ғана достасыңыз ғой?
Ой, мен баламмен достасым ол. Майраның аңмесі бөлек. Мен оны кешірген жоқпын. Туу, папайын, маманы алып келеміз осында. Керек емес. Айын жоқ та келесің. Бұл жағдайға маманы араластырғым келмеген. Ал енді мама, сенің кезегің. Мен не істеп жатырсың? Мама азандап жатырмын. Керек емес, сөйлеспейін. Қой дейім. Алло? Папа, мұнда үйге қайтпаймын дейді. Берші телефонды. Қазір беремін, өзің сөйлесіңіз. Сөйлеспейін. Маңыз, маңыз. Мама ғой. Алло. Әй, Жомарт. Саған не болды? Не балаңыз істеп жүрсің? Балаңыз емес, өзімсің. Әй, Жомарт, сен не дәлелдегің келіп жүр? Айтшы. Тұрыңдар, мен сіз өмір сүріп. Көріңдер ақша тауып. Байқаймыз сонда не болғанын. Әй, сен не үйден кетіп қалып, бізді қырып аламын деп ойлайсың ба? Сенің ақшаңды, тапқаныңды керек емес, айналайын. Балалар өсті, солар ағастырайды бізді. Әй, сенің халқыңның ортамызда жүргеніңіз бізге керек қой? Рас айтасың ба? Ақша маңызды емес, дүние маңызды емес. Ойбай-ау, мынау қартайған шағымызда бір-бірімізді аман есен бар болғанымыз сол маңызды емес па? Қайтам қазір. Е, сен не жылап тұрсың ба? Жоқ. Мұрақ үйі суға кет. Болды, кел үйге. Біз бәріміз сені күтіп отырмыз. Қайттық ба? Иә. Иә. Все. Біз қайтайық онда. Дұрыс, дұрыс, жүке. Кеп тұрыңыз, үй осы, есігі ашық дегенде. Фаталитет. Жүріңіздер. Ё-моё, Айлине не ұят болды. Енді мен сөйлеспейтін шығар. Короче, бүгінгі осындай болып қалған үшін кешірім сұраймын. Просто жүген жақын адамымды, мен оны осындай қиын жағдайда қалай тастап кетем? Ештеңе бит. Зато сенің осындай жақсы қасиетің бар екенін біліп алдым. Да? Мен негізі достарымды ешқашан кидать етпеймін ғой, білесің ба? Е, қойшы, болды, мақтана бермей. Е, мақтанып отқан жоқпын, конкретно айтып тұрмын саған. Қойшы. Не ғой, бүйтейік та, мына ақырында свиданиеміз болмады. Лучше киноға барайық. Жоқ, қойшы, мен киноға тойдым бүгіндікке. Одан да приставка ойнайықшы. Қойшы, ойнай аласың ба? Давай. Давай. Ё-моё, мынау идеал қыз ғой, е? Мен походу өзім болашақ жағын тапқан сияқтымын ше. Құралай. Мама, мынаның объемы 507. Өзі де көп жетін шығар деп жазып. Е, бұлар тыңдасаң бар ғой, үйде шықпай отыра бересің ғой. Ойбай, папа дегеніміз правильный питание. Қазақша айтқан кезде дұрыс тамақтану. Ай, мынаны қоя ма? Жоқ па. Шашу! Осы мама шайды сүтпен ішетін бе еді? Әлде сүтсіз ішеді ма? Нешінші адамыңыз? Алтыншы. Алтыншы? Рас, ол ғой. Ба, аха, еще. Е, бұл адамды богатый көрсетеді, бұл абырой. Жейсің. Жемейін. Жейсің. Жемей қойса бола ма? Жейсің.